Я құрметті көрермендер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Сізбенен біздің бүгін қозғалып отырған тақырыбымыз кедейшілікпен қалай күресесіз. Бұл орайда тырнақшаға алмай ақ қояйық. Кедейшілік тура мағынада материалдық кедейшілікпен қалай күресесіз. Бүгін студиямызда қонақ бар. Бізге жиі келіп тұратын жан, психолог маман Арайлым Тоқсанбаева. Қайырлы таң. Көптен бері келмей кеттіңіз. Не жаңалық бар? Қызық не бар бізде? Жаңалық көп. Жақсы жаңалық көп болсын енді. Жалпы бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбына байланысты. Жалпы психологияда қалай сипатталады мысалы кедей адам, бай адам? Олар кімдер мысалы психологияда? Бай адам, кедей адам деп ол өмірге, дүнияға өмірге олай келмейді ешкімде. Бірақ адамның өзінің мына санасыздықтағы қойылған бағдарламаға байланысты. Мысалы біздің қазіргі таңда бізді неге ақшаға көп жақын қылып үйретпеген. Себебі біздің ата-анамыз кеңес уақытында өмір сүрген адамдар. Олардың тәрбиесі бөлек болды бізге. Ақша деген қолдың кірі мысалы. Оны көп қолданудың қажеті жоқ. Оны ешқандай еш жерге апармайсың. Өзіңнің күнделікті қажеттілігіңе жетсе жарайды деп. Бірақ ол да бір жағынан жақсы. Себебі адам өзіне установка қою керек. Шектеуді қою керек. Ол көп жаңағы құнық кетудің да қажеті жоқ. Бірақ барлығы бұның адамның бай болу және кедей болу ақшаның жаңа түрлі энергиясын шақыру адамның өзінің санасыздыққа берілген бағдарламасына байланысты. Себебі біз өмірде ақша ол мысалы ақшаны бір адам жаңа бір құдіретті зат деп қарамау керек. Ол сенің өзіңнің өмірдегі қажетті дүнияларыңды алуға қамтамасыз етуге сені ол бір мезгіл бір өзінің шектеуінде бақытты қылады. Сондықтан солай ойлап өзіне адам бағдарламаны солай беру керек. Ал жалпы мысалы көп жаңа финанс жағына байланысты түрлі кітаптар, тренинг кітаптарда мысалы естуімше керісінше мысалы ақшаға жақсы қарым қатынас жасау керек. Мысалы айлық алғанда әмиянымызға ақшаны салған кезде рет-ретімен салып, немесе әмиянда ақша жүрсін десеңіз қалай? Бостамау керек. Бостамау керек. Әсіресе ірі ақшаларды көп ұстаған жақсы деген бір пікірлер бар. Ол пікір дұрыс, бар ол пікірлер. Мен жаңа ақшаны ол мықты табу деп айтып отырған жоқ. Адам өзі білу керек, қанағат болу керек, қалай болғанда да ақшаға. Ақшаны кейбір адамдар мықты құныққаннан, мысалы ондай мықты жаңа шектен тыс пайдаланамын деп ойламау керек. Ырымдар көп шыны керек. Ол ақшаны жаңа үлке жаңа ақшаның купюрасы дейміз, мысалы соған байланысты мысалы ең ірі ақшаны алға қойып, ұсақтарын артына қарай қою. Мен керісінше әмиянға. Ірін алдына қою керек. Ірін алдына қою керек. Ірі ақшаны шақырады, көбірек шақырады. Және жаңа сіз айтқанда әмиянды бос ұстамау. Тіпті сосын бір ғана айтатын сөз, осы жерде айтатын. Мысалы біз кейде айтамыз, мысалы ақшаның мысалы ақшамыз аяқталады ғой енді бәрімізді күнделікті айлыққа өмір сүреміз да күнделікті бірақ мынау менің соңғы ақшам еді деген сөзді айтпау керек. Бұл қазір менің бір шамал уақытқа жетейін деп тұрған ақшам тек сондай өзіңізді уже солай өзіңізге не қойыңыз керек. Себебі соңғы деген сайын соңғы деген сайын сіздің өзіңізге келіп тұрған энергияны жаңағы сізге келіп тұрған материалдық жақсылықты сіз уже стоп деген кранды басып атсыз. Сондықтан оны да ескерген жоқ. Және жоқ жоқ деп айтуға болмайды. Менде ақша жоқ. Менде ақша жоқ. Ой, оны қалай аламын? Ақша жоқ қой деген сияқты. Мысалы, бұл жерде айта кетейін деп тұрғаным, мысалы бізде визуализация деген бар. Бізде психология. Біз мысалы жазу арқылы да адам өзіне бағдарлама береді. Оны жазу арқылы біз айтып отырып жазсақ, тіпті біз оны 2 есе, 10 есе күшейте аламыз. Мына бізді санасыздыққа бағдарлама береді. Жаңа сіз жоқ жоқ деген сайын біз миымызға сол бағдарламаны береміз. Жоқ жоқ жоқ. Біз өзімізге келіп тұрған бүкіл қиындықты, бүкіл келеатқан жақсылықтың бәріне өзіміз стоп деген кран қоямыз. Ендеше бұл пікіріңізді Қазақстанның эстрада жұлдызы Ерке Есмаханға айту керек екен. Жоқ жоқ деп айта бермесін, әнін өзгертсін деп. Бізде барлығы да бар дейсің. Бізде барлығы бар. Құрметті көрермендер, осындай керемет әңгімемізді біз сәл ғана үзілістен кейін жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Бүгінгі психолог ханымға қоятын сұрақтарыңыз болса, білгілеріңіз келсе, әрине хабарласыңыздар 222-333.
Жалпы, психологияда рахмет айту арқылы өзіңе қажет нәрсені тілеу керек дейді. Ол жаңа біздің имамында айтып кеткен, Құранда Аллаға, пайғамбарға мадақ айту арқылы өзіңнің тілегіңді тілеуге болады деп. Мінекей, қазір дәл қазір бізге Арайлым ханым жалпы визуализация деген сөзді естідік. Мінекей, осы әдісті бізге дәл Нұркен екеумізге қолданып көрмек, сондықтан сіз де жақын отырыңыз арнамызға және сіз де осы әдісті пайдалануыңызға болатынын айтып кетеміз. Құлағымыз бар, назарымыз сізде. Біз не істеуіміз қажет? Визуализация дегеніміз, бұны күнде адам қолдану керек, және бұл 27 күн және 30 күн. 27 күн. Яғни бұл әдісті 27-30 күн аралығында қолдану керек. Қолдану керек. Үзбей. Бұны ертеңісін жасау, тиімдісі, негізі ертеңісін жасау. Таңертеңілік. Энергияның барлық чакраның ашуы және адамның демалып тұрып, энергияның жақсы энергиялар бойда тұрады. Бұл визуализация арқылы қалай жасау қайды? Мысалы, бұл осы шақты жасау керек. Мысалы, сізде жоқ, бірақ оны сіз бар қылып жазуыңыз керек. Қазір менде бар, дәл қазір сол нәрсе менде бар. Дәл қазір бар деп жазуыңыз керек. Мысалы, жаңа мен айтатындай, мысалы, машина алғым келеді. Мен қазір RAV4 түсі, мысалы, қызыл, 0-54 нөмірлі, мен сол машинаның рөлінде отырмын, қаланың әсем-әсем жерлерімен жүріп келе жатырмын. Осындай мақсатта жазу керек. Ол әуелім бірінші адам мақсатын айқындап алып, ол мысалы мен мына көлікке байланысты айтып отырмын, ал негізі әркім өзінің мақсатын айту керек. Кейбір адам мысалы үйді егер армандаған жағдайды, мысалы үйдің барлық элементтерін айту керек. Елестету керек. Елестету керек. Мысалы, ол бұл визуализация жазу арқылы және дауыстап оқу отыру керек. Түсініңіздер ғой. Мысалы, мен үйім 4 бөлмелі бұл бар. Ол 3-ші қабатта тұрады. Мен көтеріліп келемін. Мен кірген кезде кішкене холым бар. Холымда әдемі шкаф бар. Шкафтың ішінде менің балаларымның киімі ілініп тұр, жолдасымның киімі ілініп тұр. Одан кіргенде кухняда күшті тамақтардың иісін, ол тамақтардың бәрін мен істегенмін деп. Елестету керек. Адам елестетіп, шут үшін қарау керек, юмористический. Себебі бәрі адам миға жазып, көңіл күй. Адам көңіл күйін арқылы өзімізге батылымыз істейміз. Сосын, мысалы, ары қарай жаза бер керек. Мысалы, ванның өзін, туалеттің өзін қандай, ішінде қандай иіс, соның бәрін мұнға иісті келесіпті түрік, сездірті түрік. Мысалы, лаванданың иісі де, соны... Ал солай, мысалы, саяхаттарманда оға бола ма? Болады. Бәрін де алмам. Ең бастысы осы шақты жазу керек. Мен, мысалы, Тайландта жүрмін, үстімде жаңағы жазды киім үлгіде, қасымда жолдасым, ода панама деп қанымды. Жақсы, ендіше құрметті көрермендер, қазір эфир біткен бойда бізді іздемеңіздер, біз Асу екеуміз Дубайда жүреміз. Жалпы, Арайлым ханым, өркен сен жаза бер. Жалпы, мынандай сөздер бар, жоқ жомарт, кедей жомарт болады, бай сараң болады дегенше, мінекей, сол қаншалықты дұрыс пікір? Дұрыс пікір болғанда бұл жерде жаңа мен қанағатшылдық адам бәрін ұнықпау дегенді жаңа айтып отырмын. Сол бәрі адам кез келген дүнияны өзіне жақын қалдыған мен айтып отырмын. Оған бір менің қажеттілігімді қанағаттандыратын дүния деп қарату керек. Баланы бұл жерде тәрбиелеу бәрі жаңа адамды бізде айтып отырды ол сарандық жаңа дымнан кедей болғаннан байығаннан кейін ешкімді танымай қалды деген сияқты. Ол бәрі біздің өзіміздің адамның тәрбиесіне байланысты. Ол ешқандай жаңағы клише емес, иә, мысалы, адам өзінің санасына байланысты. Бірақ көп жағдайда сол нәрсе, сол сөздер рас болып кете ме деген ой да келіп қалады адамдарды көрген кезде. Рас, енді айтып отырмын, ол адамға байланысты, барлық адамға келу. Және мына жерде мысалы біздің қиялымыздың дамытуы, бұл біздер қазір дамытып отырмыз, бірақ біздің негізі мектеп кезімізде кішкентайымызда ертек көп оқыдық, ертек әлеміне кірдік. Мысалы, біз өзіміз ханшайым ретінде естедік. Ол шын рас. Мысалы, мен күлше қызды жақсы өрем. Мысалы, күлше қыз сияқты принципті күттік, да? Мысалы, патшайын, сол сияқты. А қазіргі балдарда осы қиялдың жағы
төмендеп барады. Осы балаға көбірек көңіл қиял. Мысалы, біз менің өзімнің екінші ұлым, осы менің мына визуализациямды көп тыңдайтын болған ба білем. Қазіргі таңда мысалы көшеде келсе, мен мама, білесіз бе, мен сізге не алып берем? Сонда айтып кетеді, мен сол кезде бұрын мен баста бұл көп ойланған кезде бірінші амандық деп тілейтін едім, амандық болсын бірінші деп. А қазір мен балама қараймын, амин, болсын сенде ол, сен оған лайықсың деп айтатын болдым. Себебі ол баланың, мен түсіндім, бағдарламаның өзіне құрып жүр. Мысалы, лимузин алам дейді, төрт лимузин алам, соның бәрімен томатосымды қыдыртамын дейді. Жалпы, осының бәрі балаға. Өркеге сөз бермедім, бірақ дегенмен, жалпы, мысалы, жаңа айттыңыз қиялдау деп. Қазіргі кезде мен адамдарға осының өзі визуализация жасаудың өзі қиял. Қиын, иә, мысалы, елестете алмайды. Қалай ол, мен қалай елестетем, ұмытып кетеді, мысалы, немесе соны дағдылау үшін қандай не істеу керек? Дағдылау үшін ол баста бір көп болса, бір жеті, он күнде дағдыланса, арғарай алып кетеді адамдар. Ол үшін не істеу керек? Мысалы, мен холодильник, сіз көп қай жерге барасыз, мысалы, компьютер. Сол жерге стикерімді жазып қоям. Я мысалы, жатар алдында, мысалы, кроваттың басына тұрған бойда визуализация деп. Я мысалы, жатқан кезде төбеге жазып қоям. Ол да болады, визуализация. Ол сіздің әлеміңіз ол сіздікі, сізге ешкім тоқтау айта алмайды. Сондықтан ұмытып кеттім деген жағдайда визуализация. Ваннаға да визуализация деп жазып қояды. Арман, ямысы, арман тілектер. Арман картасында жасау қояды. Ол бәрі адамның өзінің. Мына солай жасаған сайын, көзге көп түскен сайын әр зат. Өзіміз ұмытпаймыз сонда. Өлкен жарты бет жазып тастаған, мен сізбен әңгіме айтамын деп отырғанда. Мен арман мақсы, бұны мен әлі біткен жоқ, мен қалайда енді реті келсе 27-30 күн, яғни бір ай бойы сіздің осы әдісті пайдаланып көреміз. Бір айдан кейін бұйырса осы студиямызды жолығып, қандай жетістікке жеткенімізді бөлісе отырармыз. Әзірге сізбенен өкінішке орай қимай-қимай қоштасамыз. Өйткені тікелей эфирде болғандықтан да әлі де жоспарларымыз бар, сондықтан сізге көп рахмет дейміз, құрметті көрермендер. Дәл осы әдісті пайдаланыңыздар, күнде таңертең арманмен оянып, кешіңіз сол арманға деген қадамменен батсын деген тілегіміз бар. Иә, жарнамадан кейін қайта жүздесетін боламыз.